менің ісімім сәнім. Маңа жүгірмен бір яш. Менің әйлім йоған. Менің әйлімді апам, дадам, құқам вә сыңлым бар. Атанымызны ұйғыр біз апа вә дада деп әйтіміз. Әкер біздің қайрындышымыз

Яны айліге біз ә, бова, мама деген сөзләнімі қолансақ болды. Әндей мысаланы қайтылайлық. Менің ісмім маңы яш. Яр... Ярайсы. Әндей айлі доғырсыды. Менің айлым Менің айлемді бар. Яқшы, әнді айлем үшілері әқіді сөзләшіне үгін әйліқ. Біріншіден, мен әзір өзімнің ұқкам әқіді етіп өтей. Менің ұқкамның ұсми Марат. Уныңға 19 яш. У студент. У, университетті o'qiydi Менің singlimnің ісмей Интезар. uныңға он яш. У, мектепте оқиды менің апамның ісмей Рабием. уныңға қырық беsh yяs Апам муалим. У мәктәптә эшләйде. Минем дадамның исми Бәхтияр. Уның 45 яш. У доктор. У доктор ханда эшләйде. Сәлем шуның гошаш, үз айлым мичәнләнең исми Oğlan neçə yaş? Kəsbinin kim ekanlığını, yəki qayda oxub, qayda işlədiyinliyi haqqında sözləsəngiz olubdu. Diqqətinizə çox rəhmət. İndiki videoda görüşmüz.